Жарнамадан бала күтуші таптым. Ақыр соңында ол бала өлтіруші болып шықты. 12-ші 42 күні Талдықорғанда 23-тегі бала күтуші 3 жасар Дэвид Тәутеновті ұрып өлтірді. Сияғы, бет аузы бәрі көгерген. Түк жоқ баланың. Бет аузынан аузы ашық, көзі ашық, ойылып істен. Кімді таптыңыз? Қарлығашты таптым. Ол бала күтуші ә, Қарлығаш? Иә. Қарлығаш деген ханым жасы нешеде? Келіншек пе, әйел ме? Әйел адам. Бір күндік ақысы 8 мың теңге. Иә, соң мен бұл кісіге айттым. Бір балаға ма, екі балаға бірдей ме? Екі балаға. Қайдан тапсаң, оннан тап, бәрін бүгін кешке дейін тауып қой, сағат 7:00-де барып аламын. Баланың өліміне осы ақша кінәлі ме? Мен ойымша иә. Ақша үшін бәрін осылай жасап отырғандар сол кісі. Біз Дэвид пен Захарға қараған бала күтушілерді іздеп таптық. Олардың ақиқаты қандай? Жарнамадан бала күтуші таптым. Ақыр соңында ол бала өлтіруші болып шықты. 12-ші 42 күні Талдықорғанда 23-тегі бала күтуші 3 жасар Дэвид Тәутеновті ұрып өлтірді. Бұл оқиға күллі қазақстандықтардың жағасын ұстатты. Көреміз тілшілері Талдықорғанға барып, қос тарапты тыңдап қайтқан болатын. Сәбиді өлімші етіп сабаған жас қыз кім? Күдікті бойжеткеннің анасының бұл оқиға қатысы бар рас па? Марқұмның жақындары жас қызға кешірім бере ме, әлде жазаға тарта ма? Бүгінгі бағдарлама 3 жасар Дэвид Тәутеновтің өліміне қатысты болмақ. Қайырлы кеш, Еуразия 1-ші арнасында көреміз сіздермен Руслан Өтепбай. Бұл 12-ші 42 күні бала күтушісінің қолына қаза тапқан кішкентай талдықорғандық Дэвид Тәутеновтің соңғы күндерінен түсірілген бейне жазба. Алдына қойған ойыншықтарымен алаңсыз ойнап отырған бүлдіршін араға бір апта салып өзінің күтушісінен аямай таяқ жеген. Салдарынан сәбидің басына қан құйылып, ол 42-тің 12-сі күні аурухана төсегінде жан тәсілім етті. 12-ші сентябрь күні нянечка, екі баламның нянечкасы звондайды маған. Осы Дэвид, балаң температурасы көтеріліп жатыр деп сағат 11 жарымда маған звондайды. Не қалып десем, туу куәлігін баланы алып келші дейді. Мен айттым, анықтап дұрыстап түсіріңізші. Мен не қалып десем, жоқ, үйге келіңіз, біз түсіндіреміз. Алып ұшып бала күтушісінің үйіне жеткен Мадина Тәутенова ұлының көгала қойдай көгеріп, ес түссіз күйде жатқанын көрген. Барғаннан кейін не қалып деп естідім. Сол Қарлығаш маған есікті ашады, не қалып деп резко айтамын да. Сонымен бұл кісі айтады, осындай жағдай болды. 11 күні сағат 12-де ваннаға түсіреміз дейді. Бала аяғы тайғанап құлап қалды дейді. Бірақ та құлаған балаға ұқсамайды. Құлағы, бет аузы бәрі көгерген. Түк жоқ баланың. Бет аузынан аузы ашық, көзі ашық. Өй, Дэвид, не болды, не болды деп көз. Мен келдім, мама келді деп сөйлеп адам. Қолы деген уже тастайып кеткен. Мадина уақыт оздырмай ұлын балалар ауруханасына өзі жеткізген. Алайда кішкентай Дэвидті аман алып қалу мүмкін болмапты. Әлі мен сенбей жатырмын бар, ол Дэвидті сол дүниеге алып кеткеніне бар. Түсігім әлі ауырады, өз есіме әлі келе алмай тұрып. Пансаға келгеннен кейін мен баламды қолымнан алып кетті. Содан кейін маған айтты, қазір басын денесін бәрін тексереміз, қазір біраз кішкене күтіңіз деді. Бүгін 3 жасар Дэвид Тәутеновтың жер қойнына тапсырылғанына 21 күн. Әкесі Юра ұлының о дүниелік болғанына әлі сене алар емес. Себебі ол анасымен кеткенде аман сау болған дейді. Мен онсыз қалай өмір сүремін? Ұлыма қасыңа барамын деп айттым. Сосын жақындарым, Юрка, сенің әлі екі балаң бар, сабырға кел деді. Мінекей өз өзімді ұстап жүрмін. Кішкентай балан соншалықты сабауға қалай дәті барды? Білмеймін. Ұлымды табытпен алып келгенде тіпті танымай қалдым. Ұлым, сен соншалықты өлімші етіп ұрған кім? Қандай жексұрын ол? Жексұрыннан да жаман біреу ғой. Бүгінде Дэвид Тәутеновті өлтірді деген күдіктіге қатысты қылмыстық іс қозғалған. Қазіргі сәтте тергеу амалдары жүруде. Ал баланы аяусыз сабаған бойжеткенді алғашында үй қамаққа жіберген, ізінше қамауға алыпты. Енді Дэвидтің ата-анасы ұлдарын азаптап өлтірген адам қатаң жазаланса дейді. Баланың өліміне қатысы бар деген күдікпен 23 жастағы жергілікті тұрғын ұсталды.
күдікті уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. 3 жасар баланың өлімінде кім кінәлі? Кінәлілер жазалана ма? Көреміз. Көреміздің студиясына марқұмның анасы Мадина Тәутенованы шақырамыз. Мадина, төрлетіңіз. Ең әуелі сұхбатымызды бастамас бұрын осында отырған сарапшылардың атынан, күллі қазақ елінің атынан сіздің қайғыңызға ортақтасып көңіл айтамыз. Жаңа сюжеттен байқап жатырмыз, күйеуіңіз өзге ұлт өкілі, иә? Есімі кім? Юра. Юра. Ұлты орыс. Иә, орыс. Жалпы қанша балаларыңыз бар еді? 3 баламыз. Тұңғышы осы Давид па? Иә. Әлде олан... Үлкені бар. Үлкені кім? Он қыз. Есімі? Аяла. Аяла. Одан кейін Дэвид. Иә, Дэвид болған. Кенжесі? Кенжесі Захар. Захар. Бір жас. Не үшін бала күтуші керек болды сізге? Осыдан бастайықшы. Не себепті бала күтушіге жүгіндіңіз? Мен басынан айтайын мен. Басынан айтыңыз жарайды. Мен жолдасымнан осы кетіп қалдым. Кеткенде өзім үйден шығып, үстіп кетіп қалам. Үшінші группа пенсиям бар. Содан кейін қайтадан қайтып оралып келем күйіміне. Кетіп қалуыңызға не себеп? Білмеймін. Ешқандай себеп болған жоқ. Мен оның кетіп қалғаныма өзім кінәлімін. Соңғы кетіп қалғаныңызға өзіңіз кінәлісіз. Ешқандай Юра жақтан ұрып соғу болған жоқ, кінәлеу айыптау болған жоқ. Күйім ешқандай ондай нәрсесі жоқ. Шетін ол анда-санда қатты шаршап жұмыстан келген кезде бір пивасы бар, соған су кесе ғана ішпесе. Үш баламен кетіп қалдыңыз ба? Иә, өзім кетіп қалдым. Содан қайда кетіп қалып едіңіз? Алматыға кетіп қалдым. Алматыда бір жақындарыңыз, туған туысқандарыңыз бар ма еді? Жоқ, жақындарым, ешкімдерім жоқ. Подружкамның үйіне бардым. Подружкама звондадым. Гүлшат деген. Сол қызының үйіне бардым. Жаз айында кеттіңіз бе? Иә. Қай айда? Нақты. Маусым айында кеттіңіз. Содан бірінде кеттім. Как раз мен пенсиямды алдым, ақшамды алдым. Содан кейін Алматыға шығар кезде мен сол қызға звондадым. Міне мен Алматыға шығайын деп жатырмын. Сен жаққа барайын деп жатырмын деп. Бұл қыз айтты, бұл жақта қиын ғой, не үшін келесің, не тұратын жерің жоқ, туыстарың жоқ деп, бұл маған совет берді маған. Сабырға шақырды ғой сізді. Yeah. Сосын? Содан кейін мен қоймай, мен сонда да бардым Алматыға. Бір ай сол жақта болдым. Бір ай сол қыздың үйінде болдым. Содан кейін қатты, не ақшам жоқ қалтамда. Содан кейін подружкамнан ақша сұрайын десем, ыңғайсыз. Осы уақыт аралығында сізді күйеуіңіз Юра іздеді ме? Іздедім деді. Бірақ таппады ма? Таппады. Одан кейін айта беріңіз, ары қарай. Одан кейін бір ай өтті. Бір айдан кейін қайтадан уже ақшам бітті енді. Қиын Алматы, не білмеймін, баратын жерім жоқ, ақшам жоқ. Балаларға памперс алып беретін ақшам да болмай қалды. Не әке шешем жоқ. Әке шешеңіз қайда еді? Қайтыс болған. Кішкентай кезімде қайтыс болған. Ол кісілерді көрмедім. Жақсы, біз Юрадан сұхбат алған болатынбыз. Келіншегіңіз Алматыға кетіп қалған кезде сіз үйде қарап жаттыңыз ба, әлде расымен іздедіңіз бе деп. Юра бізге жауап та берген болатын, экранға зер салайық. Я увидел своего ребенка последний раз 31-го. Ұлымды соңғы рет 31 мамырда көрдім. 28-і күні әйелім мен баламның туған күнін тойладық. Ән айттық, бәрі дұрыс болатын. Содан 1 маусым күні мен жұмысқа кетіп, кешке келсем, балаларым мен әйелім жоқ. Еркінде пәтер жалдап, үй иесімен бірге тұратынбыз. Олар да Дэвидті жақсы көретін. Я спрашиваю у тәтешки, тәте, а вы не видели? Бірден тәтеге барып мән жайт сұрадым. Ол Юра, мен үйге келгенде ол үйде болмады деді. Үйге қайта кіріп құжаттар тұратын жерді ашып қарасам, бірде бір құжат жоқ. Әйелім әр айдың бірінде мүгедектік үшін зейнетақы алатын. Не за детей, а за своих.
думаю, ну, куда она могла деться? Қайта-қайта хабарластым. Телефон өшіріп тастапты. Сол маңдағы елдің бәрінен сұрадым. Ладно, ездил, ездил. Я плакал, ходил. Весь Еркин знал. У всех спрашивал. Ну, потом я выпил. Шыдамай үш күн бойы ащы суды сылқия іштім. Одан соң қойып кеттім. Жақындарым сабырға шақырып, Юрка сәл күтші, отбасын келеді деді. Балаларым менсіз тамақ ішпейтін. Жұмыстан келсем бірден дүкенге баратынбыз. Дэвид менің сүйікті ұлым еді. Көршілерде жүрсем де, әке әке деп артымнан қалмайтын. Мені қатты жақсы көретін. Мұны аудандағылардың бәрі біледі. Мадина, бір нәрсені нақтылап алайықшы, мүгедектігі бар деді. Өзіңізді айтып қалдыңыз мүгедекпін деп. Қандай мүгедексіз? Басым ауырады. Басыңыз ауырады? Басыңызға не болған? Аварияға түскем кезінде. Осы 2013-те. Одан кейін қандай диагноз қойды? Әлде бір жерде тіркеудесіз бе? Жоқ, тіркеуде осы 3-ші группа деп маған пенсия жасады. Бірақ ақыл есіңіз түгел ғой. Иә, бәрі жақсы. Осы кейде, кейде кетіп қаласыз ба, осы әдетіңіз бар ма? Иә. Осы Юрамен қанша жыл отау құрдыңыздар шамамен? 7 жыл. 7 жылда неше рет кетіп қалдыңыз дәл осылай? 2 рет, 3 рет. 2 рет, 3 рет. Бірақ одан кейін айналып келетінсіз. Иә, кеш рет. Жақсы тұрдық. Нақты диагнозыңызды айта аласыз ба сіз? Басыңыз ауыратынын айтып отырсыз ғой, нақты құжат бойынша қандай группада, қандай диагнозда? 3-ші группа. Үшінші группа? Иә, үшінші группа. Бірақ та басым анда-санда ауырады, барып... Жоқ, қандай врачта учетта тұрсыз? Психиатр, нарколог бөлінеді ғой? Жоқ, психолог. Психдиспансерде учетта тұрсыз ба? Психолог. Сізден енді төтесінен сұрайыншы, жынды деген қағазыңыз бар ма? Иә, былай... Енді ақыл есіңіз сау ма деген кезде, иә деп жауап беріп отырсыз ғой маған. Яғни қолыңызда билетіңіз бар, иә? Сізді, яғни осындай диагнозды танылған тура. Көк қағазым бар. Көк қағазыңыз бар, иә? Көк қағаз ол мүгедектік топқа жатады ғой. Аздаған жарнамадан соң студияға Дэвидтің әкесі Юра келеді. Ол баласының өліміне кімді кінәлі санайды? Шағын жарнамадан соң білеміз. Мен бұл қарлығашты ойлықстен звон таптым. Бірақ та мен екі баламды апаратын жерім болмады. Ол қарлығаш деген ханым жасы нешеде? Келіншек пе, әйел ме? Әйел адам. Шамамен жасы? 40 жаста. Бір күндігі ақысы 8000 теңге. Иә, сол мен бұл кісіге айттым. Бір балаға ма, екі балаға бірдей ме? Екі балаға. Екі балаға 8000 теңге берсең болды деді. 12-ші қыркүйек күні Талдықорғанда 23 жастағы бала күтуші 3 жасар Дэвид Тәутеновті ұрып өлтірді. Бұл оқиға күллі қазақстандықтардың жағасын ұстатқаны анық. Көреміз тілшілері Талдықорғанға барып, бала күтушімен тілдесіп қайтқан болатын. Эфирде көреміз, біз жалғастырамыз. Мадинаның дерті туралы, жалпы бала күтуші туралы Мадинадан қарағанда жары Юра білетін секілді. Ендіше студияға сіздің күйеуіңіз Дэвид Тәутеновтың әкесі Юраны шақырамыз. Юра, қош келдіңіз. Ұлыңыздың арты қайырлы болсын. Сәлеміз. Юра, мен сізге сұрақты қазақша қояйын. Сіз бірақ жауапты өзіңіздің ана тіліңізде берсеңіз болады. Ең әуелгі сұрақ, Мадинаның қандай дерті бар, қандай ауруы бар? Ол анықтама бойынша 3-ші топ мүгедегі. Сол үшін зейнетақы алады, псих ретінде. Алайда нақты білмеймін. Жүйелі түрде невропатологтан ем алып тұрады ма? Юра, вопрос такой, смотрите, где-то... Юра, әйеліңіз наркологта, психиатрда есепте тұра ма? Біз ол кісінің 3-ші топ мүгедегі ретінде зейнетақы алатынын білеміз. Нақты ресми түрде жындыханада есепте тұра ма? Мүмкін сіз әйеліңіздің мүгедектікке қалай өткенін білетін шығарсыз. Ол деген кәдімгідей жауапты процедура ғой. Мен Мадинамен танысқанда оның қамқоршысы апасы болған. Бірақ апасы осы мүгедектігіне қарамай, әйелімен туған інісін тастап кеткен. Подождите. Қазақша айтыңыздар, сіздер қазақша сөйлеңіздер, яғни
осы уақытқа дейін боксының қамқоршысы болған, я опекун был. Да. Законно уже тағайындалған опекуны болды. Сосын қамқоршысы мен болдым. Енді бәрібір қандай болған? Сейчас данное время сіз опекунсыз ғой. Жақсы, Юра, әйеліңіздің нақты дәрігерлер бекіткен диагнозы бар ма? Шизофрения вроде. Демек, шизофрения дертіне шалдыққан. Да, вроде. Негізгі тақырыпқа оралайықшы. Мадина, сонымен бір ай бойы белгілі болғандай құрбыңыздың үйіңізде жүресіз. Ары қарай бала күтушіге қалай хабарласыңыз? Мен осы қалдорынға Алматыдан келгеннен кейін осы ойлықстен іздедім адам. Енді маған да жұмыс іздеу керек, балаларға да ақша керек, тамақ керек деген сияқты. Содан кейін мен осы ойлықстен... Кімді таптыңыз? Қарлығашты таптым. Ол бала күтуші, иә, Қарлығаш? Иә. Жақсы, толығырақ тілшілерімізге айтып берген екенсіз. Біздің тілшілер арнайы Талдықорғанға барған болатын. Экранға зер салайық. Мен бұл Қарлығашты ойлықстен таптым. Бірақ та мен екі баламды апаратын жерім болмады. Жұмыс жасау керек, ақшамда жоқ. Енді жұмыс жасағаннан кейін енді екі баланы бір жерге апару керек қой. Содан кейін мен осы ойлықстен іздеп осы Қарлығашты іздедім. Енді басқа кісілерге звондадым, басқа кісілер болған, ол кісілер алмады. Қарлығашқа қалай келістіңіздер? Звондадыңыз? Иә, звондадым. Мен айттым, екі балам бар, екі ұлым бар дедім. Біреуі 3 жаста, ең үлкенім де, кішкентайым 1 жаста дедім. Сонымен бұл кісі айтты, жарайды онда. Бағасы қандай деп едім, бағасы 8000 деді. Иә, күнделікті деді. Бұл кісі менен сұрады, қанша уақытқа дейін деді. Сонымен айттым, хотя бы бір айға дедім. Пока мен жұмыс жасап, нетіп, өз-өзіне келіп, орын тауып алайын дедім. Сол уақытқа дейін екі бала осы жерде болсын. Ал келесі күні түскі сағат 1:30-да Мадина Қарлығаш айтқан мекенжайға барады. Әлгі бала күтуші Талдықорғандағы 9-шы алаң ауданына келуін сұраған. Анықталғандай, анасы мен қызы мұнда ешбір лицензиясыз көп қабатты үйдің бірін жалға алып, бала қараумен айналысқан. Мен осы үйге таксимен келдім. Таксимен келдім де, екі баламды алып, киім-кешегін алып пакетпен. Соң осы жерден түсіп қалдым. Екі баламды алып, содан кейін Не дедіңіз, балаларыңыз білді ма, қайда келе жатқанын? Дэвид менен сұрады, мама, мы куда пойдем деп, орысша сөйлейтін өзі, постоянно қазақша емес, орысша сөйлейтін. Другой тетеньке пойдем дедім, пока временно деп айттым. Хорошо, хорошо, хорошо деп. Содан кейін осы жерден екі баламды алып осы Қарлығашқа звондадым. Қарлығашқа звондап айттым. Біз келдік, екі балам мен, киім-кешегім мен осы жерге келдім дедім. Сонымен жарайды деп бізді күтіп алды. Юра, сіз бұл жағдайдан бейхабарсыз. Ұлымның қайтыс болғанын естімейінше мен бұл жағдайдан бейхабар болдым. Мадина, бала күтушіге балаларыңызды, Дэвид пен Сахарды қай күні апарып тапсырдыңыз? Шілде. Шілденің бірі ме? Иә, бірі. Екісі. Үші. Шілденің бірі ме, екісі ме, үші ме, нақтайдыңыз? Үші. Үші күні тапсырдыңыз. Иә. Одан кейін кешке қарай алып кетіп жүрдіңіз бе, әлде? Жоқ, күні бойы. Иә. Өзіңіз барып тұрасыз ба бірақ үйге көруге балаларды? Иә, басында мен барып, ақшасын беріп, сол кісімен шай ішіп, әңгімелесіп отыратынбыз. Мысалы, үші күні балаларды апардыңыз ғой. Одан кейін қашан бардыңыз балаларды көруге? Мен күнара барып тұратын. Мен бір күн барам. Бір күн бармайым. Ол кезде жұмыс істедіңіз бе? Иә, жұмыс. Қайда жұмыс істеп едіңіз? Гостиницада. Қонақ үйде? Иә, қонақ. Кім болып? Пол жуып. Пол жудыңыз, иә? Еден жудыңыз. Иә. Ол Қарлығаш деген ханым жасы нешеде? Келіншек пе, әйел ме? Әйел адам. Шамамен жасы? 40 жастарда. 40 жаста. Иә. Жалғыз өзі тұра ма үйде? Жоқ, 3 баласы бар. Ең үлкен қызы сол 23-24 жастарда. Қызының есімі кім, ең үлкен қызының? Арайлым. Арай. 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 Үйге кіріп көрдіңіз ғой үйді? Иә, үйді. Балаларды жайбырақа тастап кетуге болатындай бір жақсы үй ме, жайлы үй ме?
жақсы үй болды, үлкен кісі болғаннан кейін мен бұл кісіге сеніп, жеке куәлігін ештемесін мен сұрамадым. Үлкен кісі болғаннан кейін мен үш баласы бар ғой деп. Бір күндік ақысы 8000 теңге. Иә, соны мен бұл кісіге айттым. Бір балаға ма, екі балаға бірдей ме? Екі балаға. Сонымен Қарлығаш деген кім? Тілшілер келіншек жайлы қандай ақпарат жинады? Экранға зер салайық. Дэвид Тәутенов және оның інісі Захар Тәутенов бір ай бойы Талдықорғандағы 9-шы алаңға талып кеткен аудандағы мына бір 5 қабаттық үйде бір ай бойы бала күтушілердің тәрбиесінде болған. Біздің тілшілер дәл сол үйге барып, мән-жайды білмек болды. Алло, извините, можете открыть дверь? Спасибо. Тілшілер Қарлығаш пен оның қызы тұратын пәтерді бірден тапты. Есік алдында біраз аялдадық. Жарты сағаттан соң үйдің арғы жағынан әлде кімнің дауысы естіле бастады. Сәлематсыз ба? А, кешіріңіз, есік аша аласыз ба? Ау? Шыға аласыз ба, ренжімесеңіз, бір ауыз сұрайын деп едім. Пәте? Бұдан соң пәтер ішінен ешкім тіл қатпады. Біздің түсірілім тобы зерттеуін тоқтатпай, әрі қарай өзге пәтер тұрғындарынан көршілері жайлы сұрап білді. Ой, сәлематсыз ба, апа. Қалыңыз қалай? Жақсы. Осы үйде тұрасыз ба? Иә. Кешіріңіз. Апай, біз Алматыдан келіп қап едік, журналистеріміз, да? Ана төменде болған жағдайға байланысты білейік деп едік. А, біз мен түкте білмеймін, біз жоқ, танисыз ба деген ғой. Танымаппын да, кеше милиционерлер келді ғой. Иә. Мен вообще таныған да жоқ, көрген де жоқпын өмір бақи. Біз үш ай болды өзіміз осы үйді сатып алғалы. Естімеппін, кеше ғана естідім бала қайтыс болғанын. Ауыл үйде? Бір білсем, екінші этаждағы апам дейді. Тоқтар. Саламатсыз ба, апай? Жақсы. Кешіріңіз. Апай, біз неден Алматыдан келіп тұр едік, журналистерімізде. Мен төменде сіздерде кім тұрады, көршілеріңіз жайлы білейін деп едім. Білмейміз біз, онша танымаймыз оны. Жақында осы Талдықорғанда бір бала қайтыс болыпты ғой, естігенсіз. Білмеймін, осының астындағы да баласы дейді ғой, білмейміз оны. Қатыспаймыз ғой, квартирант тұр ғой, келгенде екі ағай болған өзі. Екі ағай болған? Квартирант еді, да. Бұрын байыңдап тұр ғой. Ол әйелдің бір маған медицинадан шыққанымда келіп тастап кеткенді әйтеуір. Жайып бойжеттім, үлкен қызы қайтыс болыпты. Осы келісіп маған жетінен апа ауыз тиіңізші деп бір жетінен берді. Ойбай, бұл не үшін әкім деп едім. Қызым былтырана ес тұрған үйден барып, құлам өлген деп суицид жасады деп. Қарлығаш пен оның қызы Арай Дэвид Тәутеновті көгала қойдай не үшін сабады? 12-ші қыркүйек не болды? Аздаған жарнамадан соң білеміз. Қайдан тапсаң оннан тап, бәрін бүгін кешке дейін тауып қой, сағат 7:00-де барып аламын. Баланың өліміне осы ақша кінәлі ме? Сіздің ойыңызша? Мен ойымша, иә. Ақша үшін бәрін осылай жасап отырғандар сол кісі. Эфирде көреміз. Талдықорғанда 3 жасар бала өзін уақытша бағып отырған күтушісінің қолынан көз жұмды. Дэвидтің ата-анасы бала күтушімен соттаспақ. Олың өлімшетіп сабағандар жазасын алсын дейді. Біз Дэвид пен Захарға қараған бала күтушілерді іздеп таптық. Олардың ақиқаты қандай? Бүгін білеміз. Қызыңызды бұл жаққа апарған жоқсыз ба? Жоқ. Захарды, Дэвидті ғана апардыңыз. Қызыңызды апарған жоқсыз? Жоқ. Бірақ Қарлығаштың бізге берген жауабы мүлдем басқа. Біздің журналистер өз мұрат мақсатына жетті. Қарлығаш ханыммен сұхбаттасуға мүмкіндік туды. Сонымен дәл сол күні қалай болды оқиға? Мадина ханым кімді апарды бала күтушіге? Экранға зер салайық. Уәбебенің бұл келді жағы қызы бар, 12 жаста. Ана бала бар, ана кішкентай бала бар. Әлгінің бәрін алып кеп тұр. Дэвид, Захар, иә.
Сосын кейін тұрып та мен айтып ойба, мен үш бала емес, мен мына үшеуінде қарамаймын деді. Жоқ, мына екеуі деді хотя бы. Ол қызын да тастайын деген. Сосын кровос, мен айтып микроусу түшін емес, деді. Таңертең кешкісін ғана, таңертең сағат 8-ден тіпті от силы 7-ге дейін. Көрші жоқ, тәте бұл жабылды. Мен аппаратты келіп жүрмін, өзім гостиницада тұрамын, гостиницада администратор болып жұмыс жасаймын деді. Енді түріне қарасаң, біреуді енді ешқандай бір қол жоқ, мен өзім бір сен қаламды алып қалдым. Мадина, қонақ үйде тұрдыңыз ба? Иә, қонақ. Ол жерде администратор болдыңыз ба, әлде еден жудыңыз ба? Еден жудым. Бірақ Қарлығашқа өтірік айтыпсыз, иә? Администратормын деп. Жоқ, мен істеген жоқпын, администратор болып. Дэвид пен Захардың жағдайы қалай еді? Сіз апарған кезде, алғаш апарған кезде? Жақсы болған. Киімдері? Киімдері. Түр әлпеті? Әйбет. Тырнақтары? Иә. Жалпы бәрі жақсы болды? Иә. Оларда бәрі болды. Ұлдарым ештеңеге мұқтаж емес. Дэвид менің ең сүйікті ұлым еді. Жақсы. Сонымен Қарлығаш ханым не дейді? Экранға жер салайық. Кішкентай бала ол бір жасқа да толған жоқ болатын. Түнімен жылап мазасы кетіп, енді шешесін танитын іздейді ғой. Содан ертесіне звондады, мен Мадина, кішкентайым жылап шықты, мен қарай алмаймын мынауыңды дедім. Тамақ та ішпейді екен, мынауың құр сүт. Мынау не болды, жетілмеген аяқ мынандай өспеді. Тіс жоқ, осы жерге келгенде де тіс жоқ, арық, ілмеген. Кешке шейін тамақ сұрайды ана бала. Тойғанын білмейді, не жөнді жемейді. Тамақ сұрай береді, айтып жөнді жемейді, аппетит жоқ, айтып сұрайды. Содан ана ұлды алып кетті, ана Дэвид қалды бізге деп, сосын 2-3 күн қалыпты, бұл айтты мен ана. Содан звондады 2-3 күннен кейін. Тәте, мен екі жаққа қиын болып кетті маған. Алматыдан подружканы алдырттым бір жерден. Білмеймін қай жерден деген сұрағам да жоқ, бір времянка жалдадым 30 мыңға. Сол жерге қарайтын болдым, мен алып кетейін. Не жарайды, мейлі алып кетті өзің біл дедім. Сонымен алып кеткен ол. Сонымен Мадина ханым, қанша күннен кейін Дэвид пен Захарды алып кеттіңіз? Бірінші Захарды алып кетіпсіз, иә? Иә. Бірінші бұл кісі маған звондады. Екі бала ауырып жатыр, суық тиіп қалдым ғой деп. Енді нақтылайық. Сіз шілденің тамызын үш апарасыз. Иә. Одан кейін қанша уақыттан кейін хабарласып, балалар ауырып жатыр деді? Біраз уақыт өткеннен. Біраз уақыт деген қанша? Бір апта, екі апта, 10 күн? 10 күн. 10 күннен кейін хабарласты. Иә. Қарлығаш звондайды. Мадина, ойбай, мен ина балаң ауырып жатыр, екі балаң деп. Не болды деп едім. Температурасы көтеріліп жатыр. Мен қарай алмаймын деді. Мен содан кейін екеуінде алып кеттім жұмыс орнына. Барып дәрісін, несін, керекті дәрмектерін бәрін. Алғашқы жедел жәрдем көмегін көрсеттіңіз? Иә. Сол қонақ үйде? Иә. Сосын? Енді баратын жерім жоқ, квартирада жоқ. Алып келдім жұмыс орнына. Сонан кейін уксуспен жылы су жасап, екі баланы кішкене дәрмегімен, сол уксуспен кішкене ембеп неткеннен кейін кеш батты. Сонан кейін бұл Қарлығашқа қайтадан звондаймын. Мен хотя бы Дэвидті алып келейінші сізге. Ауырғаны кішкене жазылды деп. Енді содан өзіңіз өз қолыңызбен қайттан апарып бердіңіз бе? Иә. Дэвидті ғана? Иә. Подружкасынан әкелгенде ужас болып келді ғой. Тағы да мына тырнағы өскен, қап қара кір, үсті басы кір, киімдері бәрі кір. Қайтадан салып мен жудым, оны бірінші замачивать етіп, одан стиралкаға салып жуып, неше күн тазаладым үстілерін. Қайта-қайта звондап, Мадина, тұра тұршы дедім, оған қарайтын мендей уақыт жоқ, тұра тұршы дедім. Сонша өзім соны бір әкелгім келмеді. Қоймай, бұл күніне неше рет звондап, содан жарайды деді мен жағдайын алып. Сонда енді мына қыз, мен отырмын ғой, енді сен өзің пингвиннен шықсаң шыға бер, мен қарайын дедім. Е жарайды дедім. Ана бала сағынады байқұс Дэвид. Як мамы хочу деп осы жерде агрессивный болып кетеді тура. Әкеткісі келмейді, келмейді. Әзер ана баланы успокоить етеміз осы жерде. Әзер дегенде жалынып жалпайып, өзі уже нервный болып кеткен ана бала.
Последний раз осы соғыға болардан бір жеті бұрын мен үйді түн ішіне қайта-қайта звандап жүріп шақырып алдым. Мен балаларын көрсеңші. Ол келгенше ананың үйі ұйықтап қалды. Ана кішкентай ойып отырған. Соның баласын өзі ұстап кәдімгідей көріп отырды. Соң мен үші қыз тұрыпты. Бала Дэвид оянсын, оянса оянғаннан кейін бірақ кетіңіз деп еді. Ана біреусі звандап, күйеуі ма сашып берме білмеймін, қайта қайта звандап бұның мазасын алып, яу няни, яу няни деп соған ашып беріп отыр. Ана ар жағынан еще бір боқтап қалды бұны. Мадина, сізге күтушінің көзінше хабарласқан қандай еркек? Ешкім сөйлескен жоқпын мен ешкім. Енді Қарлығаш ханым бізге айтып отыр. Экранға шығардық. Өзіңіз куәсіз. Менің көзімше күйеуіме әлде... Мен нянешка, ол Қарлығаштың үйіне барған кезде мен ешкіммен телефонмен сөйлескен жоқпын. Юра, сіз бұл жағдайды қашан естідіңіз? Дэвид қайтыс болған кезде естідіңіз ба? Тек 12-сі. Ұлым қайтыс болғаннан кейін білдім. Сонымен Мадина айтыңызшы, бас аяғы қанша ай немесе қанша апта сіздің балаларыңыз осы бала күтушіде болды? Екі ай болды. Екі ай болды. Демек, бір күнге 8000 теңге. Екі айда 60 күн бар. Қанша ақша төледіңіз бала күтушіге? Қарызға кіріп кеттім. Қарызға кіріп кеттім? Қанша қарызыңыз бар? Соңғы рет бұл кісі маған айтты 74860 теңге. Ал бұға оған дейін ақша бердіңіз бе жалпы? 10000-нан 5000-нан қалай ақша болады сұрады. Құлып тұрдыңыз иә? Қазіргі қарызыңыз 75000 теңге шамамен. 80. 80000 ба? 80860. Бізде скрин бар екен сіздердің WhatsApp-тағы. Иә. Жазбаларыңыздан үзінді. 10000 емес, қайдан тапсан 10-нан тап, бәрін бүгін кешке дейін тауып қой, сағат 7:00-де барып алам. Ақша болмай жатыр, болса берем ғой деп сіз. 74860 қалды қазіргі уақытта дейді. Иә. Ретте де есептеп асықпай жазып жіберіңіздер. Тәте маған общий сумманы жазып жіберіңізші WhatsApp-пен. Баланың өліміне осы ақша кінәлі ме? Сіздің ойыңызша? Мен ойымша иә. Ақша үшін бәрін осылай жасап отырғандар сол кісі. Сонымен Қарлығаш атты әйел ол кім? Пәтер кімдікі? Біз пәтер иесін тауып Қарлығаш туралы сұраған болатынбыз. Экранға зер салайықшы. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз ба? Қастырып жатыр ма Қарлығашпен арай? Сөйлеспеген тәтемен көп болды жа. Соңғы айында несін төледі де содан кейін сөйлескен жоқпыз ғой вообще. Қазмен. Олай мен оған звандап көрмесем ол. Бұл кісілердің Қарлығаш апайларын келгендеріне қанша ай болды? Так, қаншадан неден тұрып отыр? 3 ай ма, сондай ақ тұрды ғой бұлар. Бірақ жақсы тәте болған. Молодец кісі өзі, жақсы тәте. Ол кісі негізі бала шағасы бар ма өзінің? Қарлығаш деді. Ол кісінің 3 баласы бар. Үлкені қызым деді, Жетісу каналында істейді деді. Жетісу каналында журналистиканы бірден кейін бітірді деді ме, сол жақта істеп жатыр деді. Екі қызы мен баласы неде мектепте оқиды. Мына недегі. Екі нана енді 5-6 жас, 5-6 класта оқиды екен. Қызы дегенде 23 жастағы қызы. Үлкен қызы бар. Сол Жетісу каналында істейді деген. Ал Татенің өзі Газпром ба, бір бәле деген бар екен ғой. Сол жақта аха жоқ, заправка емес, анда бірден кеде юрист болып істеймін істейді. Неғы промзавод деді ма, бір бәле деді. А, сондай деді. Сол жақта мен не де істеймін деді. Бір сайтты иә? Иә, сөйтіп айтты. Күйеуімен енді көп болды. Не істемеген екен. А ол кісінің бір қызы қайтыс болған жайы айтқан жоқ? Қызы қайтыс болған иә. Мына брошенный домнан тауып алған деп. Кішкентай қызы. Сол жаққа біреу апарып тастап кеткен. Соны 4 ай адвокаттың артынан жүріп дәлелдей алмай қойдым деп жылап айтқан. Белгілі болғандай Қарлығаш ханым бізге мен толықтай бала күте аламын, өйткені менде лицензия оқыған деген қағаз бар деді. Сұхбатын экранға шығарайық. Қарлығаш апай, неге сіз өзіңіз бұрында бала қарайтын бе едіңіз, неге няня болып па едіңіз әлде бірінші? Жоқ, бұрын мен үйлеріне барып қараған кезім болған. Бұрын жұмыс істемей тұрғанда онда күйеуіммен тұрамын. Балалар қарап беріп тұрасыз арасында? Өзімнің финполицияда істеген подружкамның қызын қараған. төрт айынан бастап 2 жасқа дейін қарап бердім.
Одан кейін көп айтып, тағы бір жерде бір қарадым, айтып бір жылдай. Олың кейін оның арасында. Жоқ, ана садикте істеген жоқсы ғой? Жоқ, садикте істеген жоқ. Негізі сертификатым бар, няня курсын оқығам. Абай, сіз няня курсын қайда оқыдыңыз? Ол арнайы оқытатын курс па? Иә, ана неден биржадан сондай курстар нетеді. Сол кезде оқығам ғой. Кәдімгі стипендия төлеп өзі 6 ай оқығам. Бұл жерде кәдімгі біз психологияны оқыдық. Бүткін баланың несін, бала қай кезде развивается, қай кезде қанша сөзді айта алады, қай кезде қанша сөзді оқи алады. Сол бәрін бізге оқытты ғой. Кәдімгі таңертең барып түске шейін оқитынбыз. Осы ақпардан кейін біз дереу жұмыспен қамту орталығына хабарластық. Қарлығаш атты ханым, сіздер де тіркелді ме, оқыды ма деген ақпар қойдық, бірақ ол кісілер жоқ, ондай азаматша тіркелмеген деді. Одан кейін біз бұл ханымнан әлгі оқыған жерден берілген құжатты, сертификатты көрсетіңіз бізге деген кезде, ол кісі де жауаптан қашты. Жақсы, сонымен 12-ші 42 күні не болды Мадина ханымның жауабын естідік. Енді Қарлығаш баланы күтуші не дейді? Экранға зер салайықшы. Оқшады ғой енді ол. Бала агрессивный. Жорғатып тұрады. Девид үшін бүткім нянялар отказ береді деп сөз сөйтіп айтты бізге. Осы девид үшін бәріне, бәрі апарған нянялар отказ береді. Қайда барамын білмеймін деп өшеде жылағандай болды. Құлап қалмады деп? Иә, ваннада құлағанда. Сол кезде де болған жоқсың? Не болған жоқ, мен бір кісі сүт алады. Сүт аламын да сол маған алсашы дегеннен кейін сол жұмыстан жайып шықты да сүтке келіп тұр деген кейін сол сүт алып дағы шығып кеткен ғой. Суаны жуындырып неткен кезде, суаны дергатеп неткен болу керек. Ваннадан обычно біз жерге орамал қойып, жерге түсіріп қоятынбыз ғой. Құлаған болу керек. Мен өзім көрмегендіктен мен ол жағынан ештеңе айта алмаймын. Құлағанда видимо ана кафеге қойғанына ерні қатты тістелген ба, или қалды. Ерні мен бүйтіп неткенде тісіне ана неткен ба, сол ерні жырылып кетіпті. Иә. И мына шекелері бәрі синек болады. Кафеге түскеннен кейін конечно синек болады. Өз бір жерге кішкене соғып алсаң көгір қалады. Скорый шақырмадыңыздар ма одан кейін? Сол менің бір нем ошибкам, шешесін шақырып скорый шақырып келді. Больницаға бірге бардым. Мен шығып қалып, қашып кеттім, еткем жоқ, бірге жүрдім сол жерде. Мен өзім оқиға орнында болмадым дейді. Сонда 11 күні түнде ваннадан құлап қалса, оны жуындырған кім? Қызы Арай ма? Иә. Қарлығаш қайда болған өзі? Видео болған жоқпын деді. Сіз баланы ең әуелі Қарлығашқа тапсырдыңыз ба, әлде 23 жасар қызы Арайға тапсырдыңыз ба? Қарлығашқа не? Қазір бұл іс бойынша тергеліп жатырған, менің білуімше, қызы Арай, иә? Баланызды көрдіңіз, үсті басы көк ала қойдай, одан кейін не істедіңіз? Денесін, баламның денесін көрмедім. Бетін, қолын, құлағын, көгергенін бәрін көрдім. Содан кейін Қарлығашқа жана мамасына айттым, мына балаға не болды деп едім, ваннадан құлап қалды. Содан кейін скорый шақырайық деп, кім қызы жылап тұр, скорый шақырайық, скорый шақырайық деп. Содан кейін мен айттым, жоқ, ешқандай скорый шақырмаймын, мен такси шақырамын дедім. Содан кейін Қарлығаш, жарайды, таксимен барайық деп, мен сразу таксимен больницаға бардық. Сосын дәрігерлерге апарып бердіңіздер? Иә. Дәрігерлер алғашқы жәрдем көрсетті ме? Иә, көрсетті. Бізге маған айтты, балаңызды сәл кішкене күте тұрыңыз деп. Біз басын, денесін бәрін тексеріп, көріп алайық не болғанын балаға деп. Содан кейін жарайды дедім. Мен коридорда күтіп тұрдым. Далаға шықтым, ары-бері жүрдім балама. Кішкене тірі қалса екен деп. Жылап, өз-өзіме әрең шыдап. Содан кейін маған медсестрама бір әйел адам маған келді, айтты, сізге екінші этажға көтерілсін деді. Содан кейін көтерілген кезде балам сол жерде естідім, екінші этажға көтеріліп, содан кейін врачпен сөйлесіп едім, балаң қайтыс болды деді. Қандай дене жарақат келген деп айтты? Қандай диагноз қойды балаға, сізге не деп айтты, не болған деді? Басында басында қаны үйілген деді. Аха. Сосын? Содан кейін миына сақым. Аха. Сосын?
не анандай травма алган деди ма, басына жабык урулган деп. Я, басы катты урулган, закым кеген. Сотрясение алган. Не, экранда дарыгерлердин аныктамасы бар. Неден кайтыс болганы, калай кайтыс болганы. Сот медициналық сараптамасының қорытындысы: бас миының жарақаттан ісінуі, травматикалық субдуральды қан құйылу, бас миының жарақаты. Мадина ханым, өзіңізде күдік не болып тұр? Ақша бермеген үшін ұрып соқты деп ойлайсыз ба? Жоқ, жылап ыңырсып қоймағаннан кейін ұрып тастады. Жоқ, мен ойымша сол ақша бермеген үшін. Арнамызда шағын жарнама, жарнамадан соң бала күтуші сол күнгі болған оқиғаны толығымен баяндап бермек. Мен оған шын керек қасына баруға мен өзім бет болған жоқ, дәтім шыдаған жоқ. Өзімнің бір жыл бұрын қысаста енді көзім елестеді. Мен даже біреуге сөйлемек тұрмақ, ана жерде жазып берген дегенмен ручканы ұстауға шамам келген жоқ болған. Кішкене есін жиып алсын деп отырмыз енді. Мен өзім қандай халде болдым? Сіз сондай халде деп жүрмін ғой. Барайық алдынан өтейік деп тұрмыз, кішкене есін жиып алсын. Өз өзіне келіп алсын деп соны күтіп отырмыз ғой біз. 12-ші қыркүйек күні Талдықорғанда 3 жасар сәби көз жұмды. Бүлдіршіннің өліміне себепкер күдікті 23 жастағы жергілікті тұрғын. Сәбидің анасы баланы жас қыздың қарауына қалдырып, өзі жұмыс істеп жүрген. Ақ халаттылар бала басынан алған ауыр жарақаттан қайтыс болды деп отыр. Көреміз тілшілеріне күдіктінің анасы сол күні анығында не болғанын айтып берген еді. Оның ақиқаты қандай? Бүгін білеміз. Марқұмды алғаш мәйітханада көрген кім? Және ол қандай жағдайда болды? Экранға зер салайықшы. Я пришла 13. Мен 13-ші таңертең осы үйге келдім. Содан Мадина екеуміз мәйітханаға бардық. Мәйітханаға кіріп Дэвидті көрген кезде өте ауыр жағдайда болдым. Там не было на ребенке же. Сұмдық. Баланың сау жері қалмаған. У меня там не было слов. Айтарға сөз таба алмадым. Тұрған жерінде қатып қалдым. Я даже одан әрі көруге дәтім шыдамады. Далаға шығып кеттім. Баланы басынан аяғына дейін ұрып соққан. Денесі түгелімен көгеріп кеткен. Баланы ұру үшін соншалықты адамдықтан безу керек шығар. Ендеше көреміздің студиясына Юраның әпкесі Евгенияны шақырамыз. Евгения, қош келдіңіз. Бауырыңыздың арты қайырлы болсын. Здравствуйте. Осы орын алған жағдайға ене өлі кімді кінәлайсыз? Мен басында сұхбат алуға келгенде де айтқанмын. Дэвидтің анасын да, әкесін де, әлгі бала күтушісін де ақтамаймын деп. Әрине, біріншіден анасы кінәлі. Әкесінің де, бала күтушінің де кінәсі бар. Бірақ балаға 80-90 пайыз анасы жауапты. Кенже баласының есімі Захар. Тамыздың 13-ші бір жасқа толған. Дәл қазір Захардың да жағдайы мәз емес. Захар сәбилер үйінде екен. Сонымен біздің тілшілер сәбилер үйіне барып, Захардың жағдайын бақылап қайтты. Экранға зер салайық. Түскен кезде ребенку год, түскен кезде 6700. Это очень, ну, низковатый вес. В год ребенок должен от 10-12 килограмм. Чувствуете, сколько? И кегенде тура тоже худенький. Вот состояние было, как будто ребенок долго болел, обезвоженный, когда после поноса бывает же у детей. Все вот это, все схалбарап тур. Веток пшкентай. Обычно у детей морщинок не бывает на лице. Тут он когда плакал, вот эти вот все морщинки, вот это все вылазило. Тамашкин везде, когда кормили, он прям дрылит не дед. Сейчас уже эмоции пошли у него, он улыбается. Мне надо, где надо, и плачет. Ну, вот я в группу заходила, он же за столом вместе с детьми сидит. У них, надеюсь, что было яблоки или груши, вот это вот он сидел, кушал. Басқандай ауыр түрлері жоқ? Пока жоқ. Невропаток бойынша задержка бар, но это все корректируется. Сахардың жағдайы жақсы болсын дейміз. Мадина, осы жағдайдан кейін
әлгі бала күтуші әйелмен, яғни қарлығашпен сөйлестіңіз бе? Жоқ. Жолықпадыңыздар, иә? Жоқ. Біздің тілшілер сөйлескен. Және сізге айтар бір өтініші бар екен. Мүмкін болса экранға зер салыңыз. Мен оған шын керек қасына баруға мен өзім бет болған жоқ, дәтім шыдаған жоқ. Өзімнің бір жыл бұрын қысаса, енді көзім елестеді. Мен даже біреуге сөйлемек тұрмақ. Әнжеде жазып берген неге мен ручканы ұстауға шамам келген жоқ болған. Кішкене есін жиып алсын деп отырмыз. Енді мен өзім қандай халде болдым? Сіз сондай халде деп жүрмін ғой. Барайық алдынан өтейік деп тұрмыз. Кішкене есін жиып алсын. Өз өзіне келіп алсын деп соны күтіп отырмыз ғой біз. Мадина ханым, болған жағдайға кімді кінәлі санайсыз? Қызым Арай. Арайды. Ал қарлығаш? Мен негізі қарлығашқа тасаған адам. Енді мына сөздерге назар аударсақ, бұл кісілер өздерінде кінәсін сезініп тұрған сияқты бір жағынан. Бірақ енді шын мәнінде енді баланы бақсын, өзінің уақытша тәрбиесіне алсын, енді ешкімнің құқығы жоқ қой баланың өмірін бүйтіп жаңағы өлтіріп алып өмірінен айыруға. Мадина, болған жағдай үшін қайғыра көңіл айтамыз. Сіз анасыз. Үш бірдей ұл қызыңыз бар еді. Не біреуі ақтық сапарына кетті. Қазір енді сіздің үлкен қызыңыз және кенже Захар атты ұлыңыз бар. Сіз қандай ауруға шалдықсаңыз да, мамандар сізді емдеуге барынша атсалысады. Десе де, анаға бала қымбат, балаға ана қымбат. Әкесі қаншалықты қамқор болғанымен сіздей қамқор бола алмайды. Сіз соны ескеріңіз. Сіз өзіңіз үшін емес, сол балалар үшін өмір сүріңіз. Кетіп қалуды қойыңыз. Егер де сондай бір кетіп қалатындай әрекетті байқап жатсаңыз, дереу дәрігерлерге хабарласыңыз, жақындарыңызға айтыңыз. Келістік пе? Енді бұл істі нәтижені сот қоймақ. Сонымен Дэвид Тәутеновтің ісі көреміздің назарында болады. Соңғы сөзді сот қоймақ. Сіздермен болған көреміз, мен Руслан Өтепбай. Өте бай болыңыздар.